ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін көздің көру қабілетін арттыратын технологияға тоқталамыз. Аплет көзілдірікті алмастырады. Израильде көздің көру қабілетін арттыратын қосымша жасалды. Шағын хирург робот жоғары технология қашықтан көзге операция жасау мүмкіндігін ұсынады. Көру қабілеті мидың қызметіне тікелей байланысты. Израиль ғалымдары осындай пікірде. Glasses Off қосымшасын құрастырушылар көздің көру қабілетін арттыратын керемет құрал жасағандықтарын айтты. Аплетті қолданамын. Көзілдірікті шешуге бел будым десеңіз алдымен сабырлық пен төзімділік қажет. Емделу курсы 3 айдан тұрады. Аптасына 3 рет 15 минут бойы жаттығулар жасау керек. Мұнда габор сүзгілеріне негізделген бейнелер қолданылады. Ол мидың нейрондарын оятып, оң әсер етеді. Жаттығулар көз қарашығындағы сәйкессіздіктерді жойып, мидың сигналды қабылдауын реттейді. Glasses Off құрастырушыларының айтуынша, көзден келген ақпарат жатталып қалады. Бұл әсіресе қарттар үшін маңызды. Бұл жаттығуды орындау оңай емес, бірақ алдына мақсат қойған адам дегеніне жетеді. Күнделікті көзілдірік киіп жүретіндер мені жақсы түсінеді. Бұл технология Калифорния университетінде сыналды. Еріктілердің 90%-ның көру қабілеттері жақсарған. Glasses Off құрылғысын Израиль әскери әуе күштерінің ұшқыштары да сынап, аплеттің тиімділігін атап өтті. Айтпақшы, бұл ақылы бағдарлама. Жазылу құны ай сайын 3500 теңге. Есесіне денсаулығыңыз нығаяды. Көзілдірік алмайсыз және окулист қабылдауына жазылмайсыз. Бұл қосымша менің көзімді ашты. Мысалы, жолдастарыммен кафеге бара қалсам, менюге көз жүгірту үшін көзілдірік қажет емес. Дәрігер мен хирургтың көмегі қажет болғанның өзінде роботты қолдануға тура келеді. Бұл қауіпсіз әрі тиімді тәсілі. Англияның Кембридж университетінде офтальмологиялық операция жасайтын хирург робот құрастырылды. Құрылғының бір қатар артықшылықтары бар. Ол зергерге тән қасиетті бойына сіңіріпті. Көзге операция жасап береді. Ол қауіпсіз. Біз көз қарашығы мен манипулятордың орналасуын назарда ұстаймыз. Оператор қателескен жағдайда компьютер манипуляторды бұғаттайды. Ол қозғалмай тұрып қалады. Нәтижесінде көздің қарашығын сақтап қаламыз. Аксис полиэтиленнен тұратын арнайы жасанды сіңірлер арқылы қозғалысқа келтіріледі. Олар адамның шашынан да жұқа, бірақ беріктігі жоғары. Роботтың көмегімен қашықтан да операция жасауға болады екен. Құрылғы әлі де жетілдіріледі. Ғалымдар бірер жылдың ішінде Аксис жаппай өндіріске жіберілсе екен дейді. Құжаттар мен анықтамаларды халыққа қызмет көрсету орталықтарынан аламыз. Бұған етіміз үйренген. Енді үйден шықпастан құжат рәсімдеуге болады дегенге сену қиын. Ендеше еліміздегі электронды үкіметке қатысты сандарды назарларыңызға ұсынамыз. 2016 жылдың қаңтар мен қыркүйек аралығында азаматтарға арналған үкімет мекемесі 28 миллион қызмет көрсеткен екен. 6,6 миллион жағдайда азаматтар халыққа қызмет көрсету орталықтарына хабарласып, операторлардың алдына барған. Бүгінде электронды үкімет 739 пункт бойынша қызмет көрсетсе, 215-ін мемлекеттік корпорацияның ақпараттық жүйесі ұсынады. Тағы 215 қызмет түрі Connection Point аталатын өзіне өзі қызмет көрсету секторының мойнында. Соңғы үлгідегі ең үздік өнімдер жайлы айтамыз. Бұл хай-тек бағдарламасы. Егер сіздің де жоғары технологиялы және адам өміріне қажетті стартап жобаңыз болса, бізге хабарласыңыз. Ел көрсін, білсін деген ниетпен. Әзірге айтарымыз осы, келесіде көріскенше.